Қазақстан жаһандық проблемаларды шешу бойынша Европа мен Азия ортасында көпір бола алады. Бұл туралы сыртқы істер министрлігінің 12-ші форумында айтылды. Қазақстан делегаттары мен шараға қатысушы 52 елдің өкілі түйткілді мәселелердің түйінін тарқатудың жолын талқылады. Сыртқы істер министрлерінің бұлайша тайлы тұяқ алмай жиылмағанына көп болды. Жаһан қауіпсіздігін сақтаудың жолын іздегендер жұмылған жұдырықтай бір мүддеге ойларын тоғыстырған. Босқындармен бас қатқан Еуропада террорлық әрекеттерден көз ашпай келе жатқан Азия жайы да жиында айтылмай қалмады. Сондай-ақ әлем алдында Қазақстан тыныштық пен бейбітшіліктің аралына айналғанында форумға келгендер тілге тиек етті. Қазақстан коммуникациялық байланысты дамытуды қажет екенін атап өтті. Оған Батыс Еуропа, Батыс Қытай жобасы мысал бола алады. Сонымен қатар атом энергетикасы бойынша Біріккен Ұлттар ұйымымен келісімге қол қою мәселесі де өзекті. Өйткені осы шарт тек біздің өңірді ғана емес, әлемдегі тыныштықты сақтауға кепіл болады. Алексей Волков Дания, Эстония, Чехия мен Вьетнам мемлекеттерінің министрлерімен екіжақты кездесу өткізді. Бұл елдермен алыс-беріс пен барыс-келісті жандандыру Еуропадағы стратегиясының негізгі тармағы. Келер айда Еуропадағының сыртқы істер басшысы Федерика Могерини Астанаға арнайы келіп, әріптестікті одан әрі нығайту жөнінде келісімге қол қоймақ. Біз терроризммен күресу мәселесінде бірлесіп жұмыс істеуге келістік. Сириядағы соғысты тоқтатуға да атсалысамыз. Ливиядағы дағдарыстан шығудың жолдарында бірге іздейміз. 12-ші АСЕМ форумына қатысушылар тек экономикалық тұрғыдан емес, жаһандық қауіпсіздікті сақтау мәселесінде де әріптес болу қажеттілігін қадап айтты. Бұл тұрғыда Қазақстан Еуропа мен Азия арасында көпір бола алады. Асқарбек Қазанғап, Жанат Эрнст, Жомарт Ахмедов, 24 кезет, Люксембург.